Жер жанаты Жетісудан арқа төріне артынып жәрменге керуені келді. Алматы облысының шаруалары елордалықтарды базар бағасынан әлдеқайда арзан азық түлікке қарқ қылды. Атап өту керек, өңірдегі кәсіпкерлердің тең жарымы ауыл шаруашылығымен айналысады. Құны 636 миллиард теңгенің өнімін шығарады екен. Осымен қатарынан 5-ші жыл өтіп отырған аймақтардың күзгі жәрменкесіне жетісулықтар 450 мың тонна өнім ұсынды. Көкөніс пен жеміс-жидектің түр түрі сөреде самсап тұр. Ал өңірлердің үздік өнер ұжымдары мен сахна шеберлерінің гала концерті жәрменкенің ажарын ашып, думанның көркін қыздырды. Ауыл шаруашылық қызметкерлері өзінің өндірістерін, өнімдерін соның бәрін жинап әкеп, мынау Астананың халқына көрсетіп, төмен бағамен сатып атыр. 450 мың тонна болса да, оның барлығы мынау көңіл жағынан біздің осы Астанаға келгеніміз, соның барлығы одан да ерекше, одан да не маңызы бөлек шығар деп ойлаймын. Көп әкелген азық түлігі осы қаладағы базардың бағасына салыстыратын болсақ, 20%-ке дейін төмен, кейбір тіпті өнімдері 50%-ке дейін төмен. Әрине, 450 тонны көп деп айта алмаймын, үлкен қала, бірақ мәселе әкеліп үйіп төгіп тастауда болмас. Мәселе ең алдымен осы елмен елді жақындастыру, өңірмен өңірді жалғастыру.